Шымкент қаласында мемлекеттік қызметкерден ірі көлемде ақша талап еткен күдікті ұсталды. Полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес қызметі күдіктіні оқиға орнында бұлтпартпа сайғақпен қолға түсірді. Олы жәбірленуші боп салап 50 миллион теңге сұраған, айтпегенде іскерлік беделіне нұқсан келтіретін ақпаратты әлеуметтік желге таратамын деп қорқытқан. Қазір күдіктіге қатысты тергеу амалдары басталды. Осыған ұқсас өзге де қылмысқа қатысы бар жоғы тексерілуде. Түркістан облысының шенеунігінен 50 миллион теңге бопсалаған жеке кәсіпкер ұсталды. Аталған жай Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 194-ші бабы қорқытып алу бойынша тіркелді. Қазіргі таңда күдікті қамауда сотқа дейін тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.